Неліктен ежелгі өркениеттер өзен алқаптарында дамыды? Ежелгі заманда үлкен өзендердің алқаптары адамдардың өмір сүруі үшін өте қолайлы аймақтар болды. Ніл өзені ежелгі Египет өркениетін. Тигр мен Ефрат өзендері ежелгі Месопотамия өркениетін. Үнді және Ганг өзендері ежелгі үнді өркениетін. Хуанхэ мен Янцзы ежелгі Қытай өркениетін дамытты. Өзендердің бойындағы адамдар ежелгі әлемнің ұлы өзен өркениеттерінің негізін қалаған. Бұл өркениеттер егіншіліктің дамуымен байланысты өрістеді. Халық санының артуына байланысты егінді елді мекендер қалаларға айналды. Месопотамияның ең ірі қалалары Киш, Урук, Ур, Лагаш, тағы басқалары болған. Кейіннен мемлекеттер мен үлкен империялар пайда бола бастады. Бұл ежелгі халықтардың өз ара араласуына мүмкіндік берді. Қолбасшылардың әскери олжаны молырақ емденуі адамдардың бай және кедей болып бөлінуіне әкелді. Осылай мүлік және қоғамдық теңсіздік пайда болды. Ирригация жүйесі. Тарихтағы ең ежелгі өркениет Месопотамияда қалыптасты. Тигр мен Ефрат өзендерінің алқаптары өте құнарлы болды. Солтүстік аймақтарда қыста қар жауатын, ал оңтүстікте көктем мен күз мезгілдерінде жауын шашын түсетін. Өзендердің тасуы жылдың түрлі мезгілдерінде болып тұратын. Біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші мыңжылдықта Месопотамия халқы егіншілікпен айналысты. Су қоймасын суға толтыру үшін өзен бойларында тоғандар мен бөгеттер салынды. Қоймадағы суды құрғақшылық мезгілінде егін алқаптарын суғаруға пайдаланды. Күрделі суғару жүйелерін ирригация деп атады. Қоймадағы суды пайдалану үшін бүкіл қауым бірлесіп күш жұмсауы қажет болды. Ал билеушілер саны көп халықты басқару үшін үлкен билікке ие болуы керек еді. Өзен алқаптарында алғашқы қалалар қалыптасты. Уақыт өте келе олардың көбі қала мемлекеттерге айналды.